2030 жылға таяу әлем халқының 41% артық салмақтан зардап шегетін болады. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамы. Бұл мәселе жыл өткен сайын балалардың арасында өзекті болып барады. Қазір дамыған елдерде жеткіншектердің 25% артық салмақ қосса, 15% семіздікке шалдыққан. Әріптесім Жұлдыз Атагелдиева жалғастырады. Мамандардың болжауынша 2030 жылға таман семіз балалар саны 254 миллионға дейін жетуі мүмкін. Оның ішінде осы 10 жылдан кейін артық салмақ мына 10 елдің тұрғындары үшін аса өзекті мәселеге айналатын түрі бар. 2030 жылға таман семіз балалар саны бойынша Қытай, Үндістан, Ақш, Индонезия, Бразилия алғашқы бестікке кіреттіген болжам бар. Мамандардың айтуынша кәмелетке толмағандар арасындағы семіздік, гипертония, диабет, буын, сүйек, тыныс алу мүшелері мен жүрек қантамыр ауруларына шалдығу қаупын арттырады. Бәріне балалардың түрлі гаджеттер ойнап, аз қимылдауы себеп, және ең бастысы дұрыс тамақтанбау дейді ғалымдар. Семіздікте аштық секілді әлем жұртшылығына қауіп төндіріп тұрған мәселелердің бірі. Бұл ретте дұрыс тамақтануға көп көңіл бөлген жөн. Бірақ ол үшін билік, азаматтық қоғам ұйымдары, аналитикалық орталықтар, азық-түлік өндірушілері, зерттеу институттары мен тұтынушылар жұмыла әрекет етуі тиіс. Бәріміз бір бағытта жұмыс істеуіміз керек. Семіз балалары аз елдердің бірі Жапония. Мұндағы жас ұрпақ арасындағы артық салмақ үлесі 14,42%-ға тең. Бұл өзге дамыған елдермен салыстырғанда өте төмен көрсеткіш. Оның үстіне ЮНИСЕФ өкілдерінің мәліметіне сәйкес, күншығыс елі әлем бойынша балаларының денсаулығы ең мықты мемлекет. Ал мұның басты себебі дұрыс тамақтану дейді мамандар бірауыздан. Жұлдыз Атагелдиева, хабар 24.